Облысты көркейту және көгалдандыру жұмыстар қолға алынды. Осыған орай екі айлық санитарлық тазалау сенбілігі бойынша аймақта жаппай тал отырғызу шарасы жүргізілуде. Нәтижесінде Сармолдаев атындағы балалар үйі мен облыстық туберкулезге қарсы балалар шипажай аумағына көшеттер отырғызылды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Жаппай тал егу акциясы алдымен номер бірінші Қабылбек Сармолдаев атындағы балалар үйінен басталды. Бұл шараға қала әкімінен бөлік өңір басшысы Кәрім Көкірекбаев та атсалысты. Облысты көркейту мен көгалдандыру басты мақсат. Ол үшін аймақтағы саябақ пен демалыс орындарын көбейту керек, деді өз сөзінде облыс әкімі. Бүгінгі сенбілік жалғыз Тараз қаласы емес, Жамбыл облысының көптеген жерінде өтіп жатыр. Осы сенбілікте бірінші мақсат қалаларды, аудандарды, ауылдарды тазалай отырып, осындай көшет ексек, мынандай алма, груша, мынау недер, виш не дейміз, осындай. Одан бөлек, мына қазір аэропорттың жолының жағында бізден мынау шыршаларды егіп атырмыз. Осын бары халықтың біріншілігін, ауа райының тазалығына, мына экологияға байланысты. Екіншіден, қалаға көрік береді үлкен. Естеріңізге сала кетейік, екі айлық санитарлық тазалау сенбілігі бойынша қаланың әрбір тұрғыны, әрбір кәсіпорны мен мекемелері өздеріне тиесілі аймақты тазалап көгалдандыруы қажет. Бұл шараға бірінші болып қалалық мәслихат депутаттары кірісті. Облыстық балалар шипажайының қызметкерлерімен бірігіп аурухана бақшасына жеміс-жидек ағашының көшеттерін отырғызды. Біздің кішкентай балаларымызға көптеген жеміс ағаштар және де декоративті ағаштар егіп берді. Шамамен 70 шақты ағаша келіп егілді. Бұл ертең балаларымыздың денсаулығына жазылып, осы жерден аман есен отбасыларына оралуына және де өзіміздің ауламыздың көгалдандырып абақтандыруына үлкен себебін тигізеді деп ойлаймыз. Мұндай іс-шаралар алдағы уақытта өз жалғасын таппақ, ал екі айлық санитарлық тазалау сенбілігі 1 мамыр күні толығымен аяқталады, деп жоспарланып отыр. Жансұлу Дүйсенәлі, Ермек Кеншімбек, 77 News.